Армысыздар, алда көрөтүндөрүңүз. Алматыда жер дүмпүлөрү толастар эмес, калада бир түндө 8 ирет жер силкинген. Мына жакта прям трещина болуп тур. Предположительно, менин моюм где-то 3 балдай болгон. Коркууга негиз бар ма? Сейсмологдор не дейт? Демалыс күндөргө болжам кандай? Астанага кирип чыгуу кыйындайт. Элордага блок бекеттер коюлатын болду ма? Бул улуттук коопсуздук маселеси. Тексерис бас калага катнайтын барлык өңүр тургундарына катышты ма? Көшкөн комитет өкүлдөрүнүн жообу кандай? Түркістан облысында ауыл халқы бұрынғы мектеп директорын әйелдерге қырындап, маза бермейді деп айыптайды. Қарыңдаршы, мені деді, 2019-дан бастап мені осындай қорқытып ұстап жүр деді. Жас мұғалімдерге хат жазған Есіркеп Жұмабаевтың кесірінен бір әйелдің өз-өзіне қол салғаны рас па? Әдепсіз әрекет үшін 9 жыл басқарған мектебінен қуылған ұстаз кімді сотқа берді? Қазақстанда пәтеріне бейтаныс адамдарды тіркеуге шектеу қойылады. Туысқандарға ше? Бір пәтерге қанша адамды тіркеуге болады? Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Алматыда жер асты дүмпулері әлі де тоқтаусыз жалғасып жатыр. Тек өткен түні мегаполис маңында 8 рет жер сілкінген. Ал небәрі 1 сағаттың ішінде 3 мәрте дүмпу болып отыр. Бұл 8 жер сілкінісінің де ошағы Қытай Халық Республикасының аумағында орналасқан. Ұлттық сейсмологиялық бақылау және зерттеулер ғылыми орталығының дерегінше, дүмпулер алматылықтарға айтарлықтай сезілмеген. Өйткені магнитудасы 2 балл деңгейінде болған. Ал алғашқы дерек түнгі сағат 1:21 кезінде мегаполистен оңтүстік бағытқа қарай 297 шақырым жерде тіркеліп отыр. Араға 40 минут салып, яғни 2:1 минут кеткенде жер асты дүмпуі қайталанған. Оның магнитудасы 5:7 балды құрады. Эпицентр Алматыдан оңтүстік шығысқа қарай 268 шақырым жерде орналасқан. Сәл кейін сағат 3:11, 4:38, 6:17 және 7:14 шамасында тағы да 4 дүмпу сезілген. Оның да ошағы Алматыдан оңтүстік шығысқа қарай 278 шақырым жерде екен. Соңғы екеуі 7:55-те және 8:26-да болып отыр. Қытайда болған жер сілкінісінің ілеспе дүмпулері Алматы мен Алматы облысы тұрғындарына әлі де сезілуде. Үреймен жүрген жұрт қауіп-қатер қайталана ма деген қорқынышпен жүр. Өйткені кей тұрғындардың баспаналарында жарықтар пайда болған. Ал сейсмологиялық орталықтың мамандары мегаполис аймағында жойқын жер сілкінісі болмайды деп сендірді. Өткен түні болған леспе дүмпулер Талғар қаласының тұрғындарын шырт ұйқыдан оятқан. Көпқабатты тұрғын үйдің жұрты жапа тармағай қауіпсіз жерлерге қаштық деп отыр. Өйткені Алматыдағы 5 балдық зілзала қайталана ма деген қауіп басым дейді. Тіпті кейбір үйлердің қабырғасында бұрыннан пайда болған жарықтар бар екен. Қуаты күшті дүмпулерден кейін қабырғалар шыдас бермей ме деп алаңдайды. Ұйықтап жатқанбыз. Бір уақытта жаңа төсек жаңағы жылжып бірден бер сөнген. Жұбайым айттым. Осында жер сілкініп жатыр деп. Сон тұрдық. Тұрдықта сол ана жерде әлгі қауіпсіз деген жерге барып тұрдық сол. Енді қайтеміз енді басқа тұратын жер жоқ енді. Тұрамыз енді. Сонымен бірге қала аумағындағы өзге де тұрғын үйлердің адамдары қазір қорқынышпен жүр. Өйткені мұнда да жер дүмпуінен кейін баспаналарында жарықтар пайда болыпты. Зерделі ықшамауданындағы 4 қабатты тұрғын үйлердің кіреберістерінде дәл осындай жарықтар пайда болған. Сонымен бірге берік қабырғалардың өздері жер сілкінісінен кейін дәл осылай ажырапты. Связующий ригель ол жоқ болып тұр. Көрдіңіз бе? Даже мына жерде связующий ригельде обычно болмайды трещина, а мына жақта прям трещина болып тұр. Предположительно, менің мойым где-то 3 балдай болған кеше. 2:02 деп болған. Ал сейсмологиялық бақылау орталығының мамандары болса, мегаполисте жойқын жер сілкінісі болмайды деп сендірді. Бірақ өзге елдердегі жер сілкінісінің ілеспе дүмпулерінен қорқудың қажеті жоқ дейді. Ол ілеспе дүмпулер ол табиғи тән геологиялық құбылыстың салдарынан болатын дүмпулер. Ол дүмпулердің кейбіреуі күші жағынан сезілуі мүмкін. Мүмкін Талғар қаласында болған жер сілкінісі деп сол ілеспе дүмпулердің әсерін айтып жүрген шығар. Комиссияның отырысы тұрақты түрде өтіп жатыр. Содардың шешімі бойынша Алматы қаласы, Алматы өңірлігі өңіріне сейсмикалық жағдай қалыпты деп есептеуге болады. Сонымен бірге мамандар шетелде болатын жер сілкінісіне болжам жасай алмайтындарын жеткізді.
Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информ Бюро. Түркияның оңтүстік шығыс бөлігінде жер сілкінді. Қуаты 5.2 балға жеткен дүмпу Малатия қаласының маңында тіркеліп отыр. Зілзала салдарынан бір қатар ғимараттың қабырғасы сөгіліп, жарықтар пайда болған. Ал жерасты дүмпуінен шошыған ел үйлерін тастап қашып, сағаттап далада жүрген. Қазір Баттал Гази ауданы жүздеген адамның үрейін ұшырған зілзаланың ошағы деп нақтыланып отыр. Дүмпу эпицентрге жақын орналасқан қала тұрғындарына да сезілген. Яғни өткен жылы жойқын жер сілкінісі болған Газиантеп, Кахраман Мараш, Шанлы Фурма және Адыяман аймақтарына да білініпті. Ал жергілікті шенеуніктер зілзаланың қуатын 5 балл деп бағалады. Десе де әзірге зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ, деді Түркия денсаулық сақтау министрі. Ал сарапшылар әлі де магнитудасы 4.5 балдық афтершоктар сезілуі мүмкін деп отыр. Айта кетейік, былтыр Түркиядағы алапат жер сілкінісінің салдарынан 46 мыңнан астам адам көз жұмып, 100 миллиард долларға жуық шығын келген еді. Математик Марат Нұртас жер сілкінісі болатын жерді тіпті қажет болса уақытында дәл болжауға болады деп отыр. Ол үшін жаңа әдіс тәсілдерді қолдану қажет екен. Мәселен, ғалым күні кеше ғана Қытай мен Қырғызстан шекарасында тіркелген жер асты дүмпулері жайлы алдын ала білген, тіпті ол туралы ғылыми зерттеу жүргізіп жариялап үлгеріпті. Деректерді өңдеу барысында 6 балдан жоғары қарай алдық, сонда 6 балдан 9 балға деген аралықтағы мүмкіндікті қарастырғанбыз. Сонда ол біз көрсеткенде 6 балдан жоғары болып шықты да. Сосын бағанағы жер сілкінісі ошағы біздің осы еліміздің территориясына әсер етті. Біздің көрсеткен жерлер бағанағы Владивостокта және ең негізгі осы өзіміздің қазіргі солтүстік батыс Қытайда және де Түркияда болған жерлер, бірақ ол жерде нақты жасанды интеллект керек болса, уақыт не дейін айтып береді. Бәрібір жасанды интеллект болғаннан кейін біз ол жердегі кейбір даталарды анық көрсетпеуге тырыстық. Бірақ біздің нақты көрсеткеніміз бағанағы орны және магнитудасы, мысалы 6 балдан жоғары деген. Модельдеріміз 80% дәлдікті көрсетсе, нақты уақытын болса, ол 50% болып тұр да. Біз соны жоғарылату мақсатында қазір қайтадан осы жұмыстың жалғасын жасап жатырмыз. Бұл тек басы ғана. Астана қалалық мәслихаты депутатының елордаға кірер жолдарға блок бекеттер орнатуға қатысты ұсынысы кешелі бері қызу талқыланып жатыр. Бірі бұл бастаманы қолдап жатса, келесі депутатты сынға алған. Ал азамат Айтқожин қазір бас қалаға бұзылған ет те, есірткі де, тіпті кім екені белгісіз жандар да тексеріссіз, кедергісіз кіргізіліп жатыр деп ашынған. Сондықтан халықтың қауіпсіздігі мен қылмыс деңгейін азайту үшін блок бекеттер қойылғаны жөн деді. Алдымен депутаттың сөзін бір тыңдап алайық. Бұл ұлттық қауіпсіздік мәселесі. Біз бұған дейін бұзылған еттің кіргізіліп жатқанын айттық. Енді бүгін есірткі туралы сөз қозғап отырмыз. Сондай-ақ оңтүстіктен немесе басқа да жерлерден біз үшін өткен өмірі беймәлім адамдар да келіп жатқаны айтылды. Бірақ ешқайсыңыз қаланың кіретін шығатын жолдарына блок бекет қоятын кез келді деп бастама көтермедіңіздер. Неге? Біз не себепті бұл мәселені көтермейміз? Депутат Астанадағы қылмыс деңгейінің ұлғаюына дәл осы проблема әсер етіп отыр деді. Сол үшін қалаға келіп жатқан азаматтардың құжаттарын тексеріп қадағалауды ұсынды. Сондай-ақ елордаға кім көрінген қоныстанып жатыр дейді азамат Айтқожин. Тіпті тұрғанына жарты жыл болған азамат үкіметтен баспана сұрайды деп ашуланды. Ал көші-қон комитетінің өкілдері бас қалаға келушілер тексерілмейді деді. Өйткені қазір ондай қажеттілік жоқ екен. Бақыланбайтын көші-қон ағынына қатысты проблема жоқ. Астанаға еңбек мигранты квота бойынша келеді. Әр бұл квота ішкі нарықты қорғау үшін жыл сайын төмендетіліп отырады. Мәселен, соңғы 5 жылда біз Астанаға келетін мигранттардың санын азайттық. Сондықтан қандай да бір қосымша шектеулер енгізудің қажеті жоқ. Яғни бәрі елордаға келіп жұмыс істей алады. Елімізде енді тұрғындардың өз үйіне адамдарды оңды-солды тіркеуіне шектеу қою көзделіп отыр. Өйткені соның кесірінен көші-қон мәселесі күрделеніп барады дейді жауапты ведомство өкілдері. Әсіресе ірі қалаларға жұмыс істеуге келген азаматтар өз басшыларының баспанасына тіркеледі екен. Тіпті пәтеріне бейтаныс азаматты арқылы түрде тіркеуге алатын тұрғындар да бар. Сондықтан енді баспанаға тіркелу үшін бір адамға керек шаршы метрдің заңнамалық нормасы әзірленіп жатыр. Мәселен, басқа жақтан келген бір азамат үшін баспананың 18 шаршы метрі ғана белгіленеді. Көші-қон басқармасының өкілдері жаңа ережені мәжілістің қарауына жолдаған.
Атырауда да 4 мектепке шабуыл жасап оқушыларды жаппай атамыз деген ақпарат тарап жатыр. Бірақ қала тұрғындары ақтөбелік ата-аналар сияқты дүрлікпей балаларын мектепке жіберген екен. Жалған хабарлама таратқан күдікті қазір іздестірілуде. Любой өсекті шығара бет Инстаграмға да, Фейсбукқа да. Оны өткені сын. Ажал балдарымыз енді аманаттап жібердік. Телеграм арнасында белгісіз адам нөмірі 38 бен 41-ші мектеп лицейлері мен екі бірдей бином білім ошағын басып алып, қырып жоямыз деп жазған. Бұл хабарлама WhatsApp желісінде таралып кетті. Білім бөліміндегілер жұртты үрейге бой алдырмай, сабыр сақтауға шақырады. Қазір қалада оқу процесі штаттық режимде жүргізіліп жатыр. Сабақтан қалған балалар өте аз. Полиция мектептерге бақылауды күшейтті дейді шенеуніктер. Атырау қаласында 65 орта мектепте және 2 бином мектептерінде сабақ штаттық режимде өтіп жатыр. Жалпы білім беру ошақтарында қауіпсіздік шаралары, алдын алу шаралары үнемі бізде тұрақты бақылауда. Сондықтан да бізде бақылауда ұстап отырмыз бұл жағдайды. Мектеп әкімшілігі қандай да бір жағдай болған жағдайда алдын ала өздері ескерту жұмыстарын жүргізетіндігін біз үнемі ата-аналардың қаперіне беріп отырмыз. Ақтөбеде мектептерде ойран салып оқушыларға оқ жаудырамын деген күдікті табылды. 18 жастағы жігіт шетел азаматы болып шықты. Таяу шығыста отырған бозбаланың қандай мақсатта жалған ақпарат таратқанын полиция анықтап жатыр. Кешелі бері тәртіп сақшылары қаладағы білім ошақтарында қауіпсіздік шараларын күшейткен еді. Соған қарамастан бүгін 1-ші ауысымда оқитын 58 мыңға жуық баланың тек 8 мыңы сабаққа келген. Яғни оқу орындарында қырғын саламын деген хабарламадан ата-аналардың көбі үрейленіп балаларын мектепке жібермепті. Бүгін қаладағы білім беру мекемелері штаттық режимде жұмыс істеп жатыр, ал полицейлер жұртты тек ресми ақпаратқа ғана сенуге шақырады. Мектепте жалпы 529 оқушы бар. Енді мына болып атқан жағдайға байланысты ата-аналарда кішкене алаңдаушылық, қобалжу болды. Десек те мектепте сабақ штаттық режимде жүріп жатыр. Барлық қауіпсіздік шаралары қолданылды. Енді бірінші сменге 267 оқушы келу керек еді, соның 112-сі сабаққа келді. Екінші сменде 262 оқушы келу керек, соның 132-сі сабаққа келіп отыр. Енді ата-аналардың алаңдайтын мәселесін біздер түсініп отырмыз. Түркістан облысы Қазығұрт ауданының мұғалімдері мектепке бұрынғы директордың қайта оралуына қарсылық білдірді. Себебі білім ошағының 50 жастағы экс-басшысы жас мұғалімдерге қырындап маза бермейді деп отыр. Соның кесірінен 3 педагогтың шаңырағы шайқалып, мектеп медбикесі өзіне қол салды дейді шулаған жұрт. Толығырақ әріптесім баяндасын. Бұл Түркістан облысы Қазығұрт ауданы Қызылата ауылындағы жалпы орта мектептің мұғалімдері мен ата-аналары. Олар білім ошағын 9 жыл басқарған бұрынғы директор қайта оралады деген ақпаратты естіп, жандарын қоярға жер таппай жүр. Өйткені экс-басшы жас мұғалімдерге қырындап, соның кесірінен 3 педагог күйеуімен ажырасып, мектеп медбикесі өзіне қол салып қайтыс болды дейді тұрғындар. Құтқарыңдаршы, мені деді оқым 2019-дан бастап мені осындай қорқытып ұстап жүр деді. Жаңа қалаға шығасың, пәлен жерге келесің, екеуміз сол жерде кездесеміз. Мен бірнеше рет бармаймын деп айтты. Бармаймын деп айтып едім дейді. Сенің мынандай суреттеріңді үйіңе жіберем, күйеуіңе жіберем дегеннен кейін мен қорққаннан бірнеше шыққаным рас, бірақ ең соңғы рет берсеңіз, бере беріңіз, не қысаңыз, ол қылыңыз менен бармаймын деп ұрыстым деді. Сөйтіп үйге барып жаңағыдай өзіне өзі қол жұмсағым келді деді. Өзге ұстаздар да бұрынғы басшы кездесуге жиі шақырып, жұмысқа қатысы жоқ тақырыпта SMS хат жіберетінін жасырмады. Жүр қалаға барайық, бір шай ішейік, саған айтатын әңгімем көп деп. Сөйтіп мен қалаға бармаймын, шай ішпеймін дедім, сіз маған қандай оймен жазып тұрсыз оны дедім. Мен оған келіспедім. Ол тек қана бір маған емес, осы жерде жас мұғалімдердің бірнешеуіне жазған деп естігем. Сағатымды көбейт беремін деген сияқты жазады екен деп бірнеше адамнан естігем осы жердегі жас мұғалімдерден. Қызметкердің қазасынан кейін бас көтерген ауыл тұрғындары білім бөлімінен бастап полицияға да арыз жазған. Сөйтіп Есіркеп Жұмабаев моральға қайшы әрекет үшін жұмыстан босатылған. Жақында ол директорлық қызметке қайта келу үшін білім басқармасын сотқа берген екен. Бірақ судья 50 жасты еңсерген бұрынғы басшының ұсынысын қанағаттандырмады. Оған мен ешқандай күмән жоқ. 100% кепілдіктерін мектеп құлау алдындағы катастрофический мектеп еді. Сол жағдайға жеткіздім.
5 yıl kazadım, akşa böldürüp, anda jürüp, mında jürüp, oku bağlasın da bilek geldim. Ben de böyle bir çok kazık bulmacar. Ben o mektepke barığım da jok, körgüm de jok. Мектептің бұрынғы директоры мұғалімдердің айтқандарын жоққа шығарды. Сот шешіміне ауыл тұрғындарымен келіспеймін деген азамат енді басқа салаға кетуге бел буған. Әзірке Күбасова, Елдар Шынусканов, Информ бюро. Еліміздің солтүстігінде жедел жәрдем қызметкерлері адам төзгісі жағдайда жұмыс істеп жатыр. Өйткені Петропавлдағы жалғыз жедел жәрдем орталығы заман талабына сай емес. Салынғанына бір ғасырдан асқан ғимаратта кабинет те жетіспейді. Тозығы жеткен нысанды әріптесім Руслан Жасланұлы көріп қайтты. Петропавлдағы жедел жәрдем станциясының ғимараты осыдан 120 жыл бұрын бой көтерген. Бір ғасырдан асқан нысан заман талабына сай келмейді дейді ақ халаттылар. Аумағы небәрі 200 шаршы метрлік мекемеде кабинеттер жетіспейді. Соның салдарынан 500 адам қыстырылып-қымдырылып жұмыс істеуге мәжбүр. Ал дәрі-дәрмек сақтайтын қойма болмағандықтан әр жерде шашылып жатыр. Ең сорақысы фельдшерлер көлік тұрағында тынығуға мәжбүр, өйткені тәуліктеп кезекшілік ететін мамандардың демалатын бөлмесі жоқ. Біз 24 сағат жұмыс деген кезде жақсы демалмайсын, өйткені мұнда ауа жетпейді, қан шашырап үстіміз не болса жуынатын душ жоқ. Сол санитарлық нормаларға сай емес. Ал жедел жәрдем көліктерін қоятын жердің орны қысқарып қалғандықтан қызметтік көліктер сыймай қалған. Соның салдарынан тең жартысы далада қаңтарылып тұр. Ал дизельмен жүретін көліктерді қатты аязда оталдыру қиын дейді жүргізушілер. 25 машина бар бізге, сиятын тек қана 12, қалған далада тұрады. Жүндейтін орын болмай тұр бізге, жоқ. Бұл мәселе бірнеше жылдан бері жергілікті билік өкілдерінің бас ауруына айналған. Себебі жаңадан ғимарат салып беруге қаржы қол байлау. Басқа жерге көшірейін десе қалада бос нысан жоқ. Сондықтан станцияны перзентхананың аумағына орналастыруды жоспарлапты. Площадь перинатального центра на сегодняшний день составляет. Облыстық перинаталдық орталықтың жалпы аумағы 7000 шаршы метр. Жедел жәрдем станциясын екі қабатты ғимаратқа орналастырамыз. Яғни 2000 шаршы метр. Ол жерде көлік қоятын аумақ та жеткілікті. Сол жерге кең гараж салу жоспарда бар. Сол жерде қызметкерлер әкімшілік диспетчерлік қызмет жайғасады. Айта кетейік, елімізде медицина ғимараттарының 40% әбден тозған. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информ бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Жалғастырамыз. Биыл экстра корпоралды ұрықтандыру бағдарламасына 7000 квота қарастырылған. Оның 3241-і Алматы қаласына бөлініп отыр. Ал эко жобасына кімдер қатыса алады? Жалпы қатысу үшін не істеу қажет? Бұл сұрақтардың жауабын Информ бюро портал әзірлеген материалдан оқи аласыз. Сол үшін экранның төменгі жағындағы QR кодты сканерлесеңіз болғаны. Қызылорда тұрғындарына арзан аяқ киімін сатамын деп жарнама жасаған дүкен иелерінің бастары бәлеге қалды. Жеңілдік болатын күні жүздеген клиент дүкенге баса көктеп кіріп, бір-бірін таптап кете жаздаған. Дүкен алдына жиналған қарағұрым халық есік ашыла сала бірін-бірі итеріп ішке қарай ұмтылады. Тіпті келушілер сауда орнының есік терезесін сындырып кеткен. Көпшілік арасында қыстырылып қалған кей тұрғындар тіпті дем жетпей қиналған. Сол себепті дүкен иелері жеңілдікті жарты сағаттан соң тоқтатуға мәжбүр болыпты. Арзан бағада аяқ киім сатамыз деп жұртты жинаған саудагерлер бұл әрекеттерінің дұрыс еместігін мойындады. Кейін әлеуметтік желі арқылы көпшіліктен кешірім сұрады. Бірақ полицейлер қоғамдық тәртіпті бұзуға жол берген кәсіпкерге айыппұл салды. Бала қауіпсіздігі атана үшін әр кезде бас торында. Мектеп пен балабақшаға баратын балаларға қай кезде атана, қай кезде мұғалім жауапты. Білім беру мекемесі мен үйдің ортасында бала оқыс жағдайға тап болса ше? Білім ордасынан қанша қадам аттағанда жауапкершілік ұстаздардан атанаға өтеді. Бұл туралы заңгерлер мен полиция не дейді? Әріптесім Аида Боранбай керек-терек жобасында осы сұрақтарға жауап іздеп көрген еді. Бала тәрбиесі мен қауіпсіздігіне қатысты жауапкершілікті көп жағдайда ата-аналар мұғалімдерге артып жатады. Ал жер сілкінісі, өрт, тасқын сияқты табиғи апаттар кезінде оқушыға кім жауапты? Алдымен ата-аналардың пікірін біліп көрдік. Баланың қауіпсіздігі үшін мектептен бала шықты, үйге бала жеткен жоқ.
Бұл сұраққа мен ойлаймын, мектеп жауап беру керек. Бала үйге жетпегенше мектеп жауап береді. Бала үйге жеткеннен ата-ананың қолына тигеннен кейін уже ата-ананың өзі жауап береді. Мұғалім артынан еріп отырмайдым. Әр баланы шығарсын. Әр балаға өзі үйде тәрбие беру керек. Мектептен шыққан кезде ата-ана қауіпсіздігіне жауап береді деп ойлаймын. Қауіпсіздік шараларын түсіндіру керек ата-анасы балаларына. Ал Алматыдағы мектептердің бірінде директор болып жұмыс істейтін Бейбіткүл Ясынқызы оқушы қауіпсіздігіне қатысты жауапкершілік білім туралы заңда нақты көрсетілген дейді. Мектеп қабырғасы мен ауласында оқушыға толықтай мұғалім мен мектеп әкімшілігі жауапты болса, бала білім беру ордасынан шыққаннан кейін ата-анасы жауапты дейді. Нақты айтатын болсақ, мектеп ауласынан шыққаннан кейін ата-ана жауапты. Бала түске дейін оқыса, түсте сағат 2-де сабақ бітіп бала кететін болса, содан кейінгі уақыттың бәрінде түнгі уақыт болсын, қандай уақыт, кешкі уақыт болсын, оған тек ата-ана өзі жауапты. Алайда демалыс күндері не мектептен тыс уақытта оқушы оқыс жағдайға тап болса, полиция бөлімшесіне ата-анамен бірге сынып жетекшілері мен мектеп әкімшілігі шақырылады. Жауапкершілік заң жүзінде жоқ дегенімізбен, бұл жағдайда мұғалімдерге де салмақ түседі екен. Оны ұстаздардың өздері де мойындайды. Ата-ана бүкіл жауапкершілікті баланың өмірін, материалдық, моральдық құндылықтарының барлығын мектепке жауып тастау дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені біз мектеп мұғалімдері балаға тәрбие емес, ең бірінші білім беруіміз керек. Ұстаздың сөзімен заңгерлер де келіседі, себебі мектептен тыс бала өмірінің қауіпсіздігіне мұғалім жауап бермейтіндіктен оларды жұмыстан тыс уақытта шақыртуға заң бойынша ешкімнің құқығы жоқ дейді. Балаға қандай да бір денсаулығына жарақат келген кезінде мысалға мұғалімдерді де шақыртады, мысалға полиция учаскесіне түсініктеме берушіне мысалға. Бірақ та заңда нақты жазылмаған мұғалімдер жұмыстан тыс уақытында кез келген сұрақ бойынша оны шақыртуы негізі ақылар жоқ ондай. Қосымша сабақ үйретеді балаларға, қалай жол жүру ережесін үйретеді, басқа да бөтен кісілермен еріп кетпеу туралы да қауіпсіздік шараларын үйретеді мектеп қабырғасында. Оған тек мектеп қана емес, ата-аналар да үйрету керек. Көп жағдайда ата-аналар осына бағытта балалармен жұмыс істемейді. Ал полицейлердің сөзінше бөлімшеге мұғалімдер мен мектеп әкімшілігі бала оқыс жағдайға ұрынып ата-анасына не заңды өкіліне хабарласа алмаған жағдайда шақырылады екен. Сонымен егер мектеп ауласында оқушының басына мұз құласа, немесе сабақ қоңырау кезінде қандай да бір оқыс жағдайға тап болса, ата-ана мектеп әкімшілігі мен ұстаздарын тәлімгердің алған жарақатына қарай әкімшілік не қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Ол үшін ең бірінші полицияға арыздануға жет. Ал мектептен тыс уақытта бала өміріне жауапкершілік толықтай ата-ананың мойнында болмақ. Чемпион Кения Сансет нағыз қазақи табиғи шай. Бұл әр үйді қош иіске толтырып, кез келген дастарханның сәнін келтіретін жоғары сапалы түршіктелген қара кениялық шай. Қаны қары жарқын дәмді. Чемпион Кения Сансетке бояғыштар мен дәмдеуіштер қосылмаған. Информбюро ұжымының бүгінгі дайындаған жаңалықтары осымен тәмәм. Сау болыңыздар.